Сөреге солтүстік Қазақстанның азық-түлігі қойылды. Елордада сапасы жоғары, бағасы төмен ауыл шаруашылығы өнімдердің жәрмеңкесі өтті. Тарихи туынды теріскейде түсірліп жатыр. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов «Қарағыз» көркем фильмінің түсірлім алаңында болды. Жағас тотарлық статистика. Бұйылдың өзінде өңірде 24 әйел сүт безі обырынан көз жұмған. Дәргерлер дабыл қағуда. Тұрғындардың көптігінен ине шаншар жер жоқ. Сенбінің таңды Астанада ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өтті. Дәстүрлі шараға солтүстік қазақстандық кәсіпкерлерде қатысып, өз тауарларын төмен бағамен ұсынды. Мәселен, 40 қабаттың келесі 90, сәбіз 100, картоп 110 теңгеден. Ал сүт 300, айран 315, жұмыртқаның 10 данасы 350-ден сатылды. Каждый год мы принимаем участие в сельскохозяйственной ярмарке. Ауыл шаруашылық жәрмеңкеге жыл сайын ат салсамыз. Бұл жолы 3 тонна картоп тура осынша сәбіз. 6 тонна 40 қабат әкелдік. Бағалары дәл былтырғыдай өзгерткен жоқпыз. Адамдар келіп қаптап әкетіп жатыр. Құнарлы жерде пісіп жетілген өнімдерге сұраныс жоғары. Мәселен, Тайынша ауданынан жеткізілген бірнеше тонна қызылшадан бір-екі сағаттың ішінде түк қалмапты. Біздің жақтың сүт өнімдеріне қызығушылық танытып алып жатқандардың да қарасы қалың. Айта кетсек, жәрмеңкеде ірімшік 700, үйдің қаймағы 1300, сарымай 3,5 4000 теңгеден сатылды. Елордалық Болатқазы Нұржанов Болаевтың сарымайын алу үшін арнайы келгенін айтады. Солтүстік Қазақстанның мына сүт өнімдері, май жағы, мына не жағы, жеміс емес, мына картоп, мына картошка дейміз ғой, сәбіз жағы өте арзан, жаңа келдік, жай ғана өтіп қарап жүрміз, разымыз, рахмет. Бағаға қарағанда әлдеқайда төмен, 10-15%-ке дейін, мысалы, пайызға дейін төмен екен байқалады, өте жақсы. Шынымен сатылымға шығарылған өнімдердің бағалары нарықтағыға қарағанда әлде қайда төмен. Солтүстіктен жеткізілген жылқы етінің килограммы 2800, сиырдікі 2300, қойдың келісі 2200-ден саудаланды. Қазы мен жаяның бағасы 3000 теңге, үйрек 2000, қаздың келісі 2500 теңге. Жалпы теріскейлік тауар өндірушілер Астана төрінде қаз қатар тізілген шатырлардың біразын толтырған. Елордалықтар тарапынан аққайыңдық шұжық өнімдеріне сұраныс жоғары. Покупателей очень много. Тауарымызға қызығып келушілер көп. Тұрғындар негізінен сиыр етінен дайындалған шұжықты сұрап жатыр. Жәрмеңкеге ешқандай қоспасыз таза сиыр етінен жасалған тауарларды әкелдік. Жалпы мұндай шараға бірнеше жыл қатарынан қатысып жүрміз. Сол себепті кімнің не алғысы келетінін жақсы білеміз. Осы жолы тұтынушылардың сұранысын ескеріп, олар қалаған шұжықтың түр-түрін әкелдік. Шалақын ауданынан жеткізілген денсаулыққа пайдалы, сапалы балда қас қағым сәтте сатылды. Бір сағат ішінде астаналықтар өнімнің 20 келісін дорбаларына салып әкеткен. Омарташылықпен Костылев отбасы әуестенеді. 2500 за килограмм. Балдың келісін 2500-нан сатудамыз. Айта кетсем, біздің омартамыз көшпелі. Алқаптан алқапқа осып өнім жинаймыз. 50 ара отбасы бар. Ауа райына байланысты бір-біреуі 50-ден 100 келіге дейін бал береді. Құшақ жайып қарсы алған астаналықтарға алғысымды айтқым келеді. Сауда нүктелерінің алдында бір бос орын жоқ. Бірі ет, кейбірі көкөніс пен жеміс-жидек түрлерінен алуға асық. Қосшы қаласының тұрғыны Рауза Ерғалина осы шара арқылы қысқа дайындалып, тоңазытқышын дәруменге бай өнімдермен толтырмақшы. Картошка, мед деген, бал деген бәрін осы жерден аламыз, капуста барлықсын, сәбіз. Өте қуаныштымыз. Еңбектері жансын, оңай емес. Жалпы жәрмеңкеге Петропавл қаласы мен облыстың 13 ауданы қатысты. Саудаға 100-ден астам аталымнан тұратын 1000 тонна өнім әкелінді. Оның барлығы ала жаздай солтүстік өлкеде пісіп жетілген. Солтүстік Қазақстанда астық жинау науқаны аяқталды. Зерновой-зернобабу культураны бәрін бітірдік. Осы күнгі порядка 4-6 миллион тонн жуық жинадық астықты. Өнімі 15 центнер гектарына боп шықты. Май дақылдарын жұмыс әлі жүріп атыр, жақында бітіреміз. Оған осы күздік жұмысты жасауға мемлекеттен көмек поддержка беріліп атыр. Субсидия жағынан, содан жанармай,
кем бағамен 78,5 мың тонна жанармай берілді. Қоса кетсек, жәрменке 2 күнге жалғасты. Солтүстіктен 110 тонна ұн мен 15 тонна балық та жеткізілген. Алтынай Қазиқан, Әлішер Әшімов, Қазбек Арықбаев, МТРК. Бұл Петропавл ауыр машина жасау зауыты цехтарының бірі. Біраз уақыттан бері сиқы кетіп, қаңырап бос тұрған нысан алдағы уақытта өзгермек. Ғимаратты Cool Infinity серіктестігінің басшылығы сатып алып, қалыпқа келтіріп жатыр. Бүгіндері шатырын жауып үлгерген. Оған 300 миллион теңге жұмсапты. Енді цехтің ішін жөндемекші. Бұл жерде металл өңдейтін станоктар орнатылмақ. Совместно с ПЗТМ. Біз Петропавл ауыр машина жасау зауытымен бірлесіп вагондар жасаймыз. Олар кәсіпорнымызға қажетті бөлшектерді дайындайды. Ал біз оны құрастырып, дайын өнім қылып шығарамыз. Өйткені өзімізде қондырғылар жоқ. Сондықтан осы қалыпқа келтіру шараларының нәтижесінде жаңа станоктар алып, өндіріс көлемін арттырмақшымыз. Сөйтіп жылына 1200 вагон жасайтын мүмкіндік туады. Яғни қалыпқа келтіру шаралары аяқталған соң кәсіпорын Петропавл ауыр машина жасау зауытына алақан жаймай өздігінен жұмыс істейтін болады. Өткен жылы мұнда 140, ал биыл 150 вагон жасап шығару жоспарда бар. Бұл өте маңызды жоба біз үшін, облыс үшін, өйткені жол жаңа жұмыс орындары, инвестиция, одан кейінгі мынау істеп жатқан зауыттың өнімі вагон өте қажет. Тек қана Қазақстан үшін ғана емес, мынау көрші елдерге де ол қажет болып тұр. Қазір Әзербайжан елінен бір үлкен бір заказ тапсырыс түсіп отыр 50 вагонға. Және де Ресей мемлекеттен де завод мынау тапсырыс аз емес. Былтыр заводтың төлеген салығы 130 миллион теңге болса, биылдың өзінде бір 150 миллион теңге салық түседі деп сондай жоспарымыз бар. Кәсіпорын Масладел серіктестігінің де тапсырысын орындап жатыр. Аталған кәсіпорын өкілдері бүгін 130 вагонның соңғысын алып кетпекші. Бізге вагондары ұнады. Мамандарымыз келіп қарап, сосын барып қана қабылдаймыз. Ешқандай олқылық анықталған емес. Тырмыз вагондармен өнімдерді тасымалда оңғайлы. Сапасы жақсы. Жалпы кәсіпорын қалыпқа келтіру шараларына 12 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсамақшы. Оның 2,9 миллиард теңгесі өз қаржылары болса, қалған 9,2 миллиард теңгені өнеркәсіп қоры бермек. Алтынай Қазиқан, МТРК. Один самовар, дальше поставьте на фон вот. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов «Қарағыз» көркем фильмінің түсірілім алаңында болды. Бұл туынды екінші дүниежүзілік соғыс жылдарынан сыр шертпек. Басты кейіпкерлер Асқарбек пен Алмагүл, ал режиссер елімізге танымал өнер иесі Талғат Теменов. Біз тек қана соғысты ғана көрсетпейміз. Біз сол соғыстағы адамгершілікті, достықты, жолдастықты, махаббатты көрсетеміз. Біздің басты кейіпкеріміз «Қарағыз». Осы махаббат үшін майданға келген кинооператор болған қыздың тарихы, жайы, фильмге негізінен бұрын киноға түспеген жаңа таланттар түсіп атыр. Талант деп айтуға менің қақымда құқымда бар. Теріскей таланттарды тоғыстырды. Асқарбек пен Алмагүл бір-бірін құлай сүйеді. Махаббатта толы сезім, аруда ғашығы толарсақтан саз, тізеден су кешкен майданнан бірақ шығарады. Ол оқтан да оттан да қаймықпайды. Алмагүлді сомдайтын Нұрай Сақтапанованың рөлге барынша енуге тырысып жатқанын байқауға болады. Ол ауыр кадрлардың бірінде көзіне жас алуы тиіс. Актриса еріксіз жылады. Жасын снята деген хабардан соң да тыя алмады. Бұл ақтаулық арудың алғашқы жобасы екен. Бұрын кино әлеміне қызықпағам негізі. Шақырды кастингке. Бұйырып өттік. Бұйырса абыроймен, жақсы нәтижемен бітірсек. Мен қазір Алматыда АТУ университетінде оқимын. АТУ Алматы технологиялық университет дизайн мамандығына. Негізі үйімде жалпы жан-жағымда кино әлеміне жақын ешкім жоқ. Фильмнің жаңағы бөлігі камерадан облыс әкіміне көрсетілді. Талғат Теменов барлығын байқап тұр. Өнер саласының жілігін шағып майын ішкен режиссер актерлердің бірін мақтап талды. Вот, хорошо. Картима. Тимур, Тимурхан. Все работает, очень хорошо, как твой мальчик. Каскадер.
Өрттенген ғимарат, түтін басқан аумақ, әскери киім киген жігіттер. Бұл жерде кез келген адам өзін майданда жүргендей сезінеді. Бұл жақта бәрі шынайы. Қолымызда маңдай мылтық, ес күлгідегі қару. Ана жақта және осы жерде окоп қазылған. Ұзындығы бірнеше метрді құрайды, тереңдігі де дәл сондай. Режиссерлер кинофильм сәтті шығу үшін, әсерлі шығу үшін осындай қадамға барған екен. Фильм бір жерде ғана емес, өңірдің бірнеше жерінде түсіріледі. Облыстың табиғаты Талғат Теменовті тәнті етіпті. Режиссер ағынан жарылды. Таңдауымыздың себебі кинондағы сюжет бойынша бұл Белоруссия, Украинадағы соғыс. Мына Қызылжар өңірінің табиғаты, орман, тоғайы, көлі, бұл енді кез келген облыста кездесе бермейтін керемет ғажап табиғат. Сондықтан біз осы жерді таңдадық. Мен енді әлемнің талай жерін аралаған адаммын. Қазақстанда мен бармаған өңір жоқ. Алайда мен Қызылжар өңірінде көп болмаған екем, мен мынандай жерді, мынандай өңірді көрген емеспін. Өз кезегінде облыс әкімі Құмар Ақсақалов маңызды жобаға өңірімізді кіріктірген Талғат Теменовке алғысын білдірді. Қуантатын жайт, біздің облысымызды көп насихаттау керек, әртүрлі шаралармен, осындай шаралармен. Біздің облысымызға көп адамдар келу керек, туристері бар, инвесторлері бар. Сондықтан тәке тағы да сізге мыңдаған рахмет. Мынау біздің облысымыз тағы да бір реттей насихаттап жібердіңіздер. Енді бұл фильм жақсы болады деп сеніміміз өте зор. Осындай жобалар міндетті түрде көп Қызылжар жерінде орындалатын болсын. Рахмет сізге. Рахмет. Әңгіме барысында Құмар Ақсақалов қазір өңірімізде өнер саласына көп көңіл бөлініп жатқандығын айтты. Бұған облысымызда соңғы жылдың өзінде бірнеше фильмнің түсірілуі дәлел. Біздің облысымыз соңғы уақытта тек қана инвесторлар үшін ғана емес, шығармашылық жобаларды орындауға да тартымды бола бастады. Неге соңғы жыл, соңғы уақытта түсіріліп жатқан үшінші фильм. Мағжан Жұбыбаев туралы «Мен жастарға сенемін» атты фильм түсірілді. Дәстүр жалғасын тапты. Режиссер Құмар Ақсақаловқа фильмнің атауы жазылған тәрелкені табыс етті. Әкеміз емішті группы, наш далеку акимату, чтобы, когда мы будем приезжать на премьеру, чтобы мы могли выносить этот тарелку на сцену. Рахмет. Кездесу соңында Талғат Теменов өңір жастармен тілдесіп, ақыл кеңес берді. Өңірімізде «Қарағыз» көркем фильмінің түсірілімі Қазанның 14-ші жұлдызына дейін жалғасады. Кейін ұжым Алматы облысына аттанып, түсірілімді жалғастырмақ. Жоспар бойынша туынды келесі жылы көрерменге жол тартады. Байболат Бектемірұлы, МТРК. Ішімдік ішкен адамның есі кетеді. Облыс орталығында жыл басынан бері мас адам жасаған 190 қылмыс тіркелді. 22 адам тамыр таныстарымен қосылып, ішімдік ішудің салдарынан туындаған дау-жанжал кезінде жарақат алған. Араққа тойып алып, отбасының шырқын қашыруға қатысты мыңға жуық жайт тіркеліпті. Жолда сау жүрмейтіндер де аз емес. 206 жүргізуші рөлге мас күйінде отырған. Ауру қалса да әдет қалмайды демекші, өзі үшін де, қоғам үшін де зиянды әдетінен ауырылуға құлқы жоқ жандарды тәртіп сақшылары мәжбүрлі түрде емдеуге жібереді. Осындай шешіммен биыл қалада 63 адам емдеу мекемесіне жөнелтілді. Сондай-ақ алкогольдік өнімді заңсыз атқан 90-нан астам адам, ал 4 мыңға жуығы қоғамдық жерде арақ ішкені үшін жауапкершілікке тартылды. Заңсыз айналымнан 15 мың литрден астам алкоголь тәркіленіп алынды. Соңғы аптада өңірде 11 өрт оқиғасы тіркелді, оның екеуі облыс орталығында болған. Соңғы өрт оқиғасы Петропавлда сенбі күні тіркелді. От Кәрім Сүтішев көшесі 17 мекен жайында орналасқан 9 қабатты үйдің шатырында бас көтерген. Құтқарушылар апат орнына небәрі 3 минуттың ішінде жетті. Шатырға көтерілген мамандар битумның жанып жатқанын көрген. Қызыл жалын 4 шаршы метр аумақты шарпыған. Оны сөндіруге 21 адам мен 7 бірлік техника жұмылдырылды. Тұрғын үйден 50 адам эвакуацияланды. Оның 20-сы бала. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Оттың шығу себебі өрт қауіпсіздігі ережелерін бұзу. Белгілі болғандай ғимараттың төбесінде газ оттығын пайдаланып, шатырды ауыстыру жұмыстары жүргізілген. С начала этого года
Жалпы жыл басталғалы өңірде 533 өрт оқиғасы тіркелді. Қызыл жалының салдарынан 33 адам көз жұмды. Ал материалдық шығын көлемі 357 миллион теңгеден асып жығылады. Оқыс оқиғалардың дені, яғни 75% жеке секторға тиесілі. Кадрлар өткен жылдың тамыз айында түсірілген хабар агенттігінің жергілікті түсірілім тобы Достық Мол сауда ойын сауық орталығында ашық қосымшасының қалай жұмыс істеп тұрған туралы сюжет жасамақ болған. Алайда нысанның күзетшілері түсірілімге қарсы болып, тіпті журналистерге күш көрсетіп есіктің ар жағына шығарып жіберген. Оған қоса бейнеоператордың қолында болған камераға зақым келтірген. Бақ өкілдері өз құқықтарын қорғау үшін полицияға арыз жазған, бірақ іс 6 рет жабылып қайта қозғалған. Аталған оқиғаға қатысты бүгін бірінші сот отырысы өтті. Алдымен жәбірленуші жақтан хабар агенттігінің бейнеоператоры Төлеген Иманов түсініктеме берді. К нам подошла администратор, она называлась. Түсірілімді бастамастан нысанның әкімшілігі келіп, қандай түсірілім болайын деп жатқанын сұрады. Біз ашық қосымшасының жұмыс істеу барысы туралы сюжет жасап жатқанымызды айттық. Әкімшілік басшылыққа кіріп шығайын деп үстіне көтерілді. Ал мен кіреберістелініп тұрған ашық қосымшасын түсіріп тұрдым. Сол кезде арқамнан біреу періп кеп жіберді. Ол сауда ойын сауық орталығының күзет бастығы Сағындықов болды. Ер адам бірден өзінің қол астындағы жігіттерге мыналарды шығарып жіберіңдер деп бұйрық берді. Сөйтіп, күзетшілер бізге күш көрсетті. Камераға зақым келтіріп, есіктің ар жағына итеріп жіберді. Төлеген Имановтан бөлек бүгін сот отырысында тағы екі жәбірленушіден жауап алынды. Енді келесі сот отырысы қазанның 18-і күні өтпек. Онда айыпталушы Сағындықовтан жауап алынады. Дана Сәлімқызы, Александр Янсен, МТРК. Өңірде әйелдер арасында кеуде ісігі дендеп барады. Дәрігерлердің айтуынша жылына 200-ден астам солтүстік қазақстандық нәзік жанды сүт безі обырына шалдығады. Облыста жыл басынан бері аталған дерттен 24 әйел қайтыс болған. Сүт безі обыры таралуы жөнінен онкологиялық аурулардың ішінде әлем бойынша да ел бойынша да бірінші орында тұр. Призываю проходить комплексное обследование. Бұл аурудың пайда болуының себебі стресс, әйел адамның кеуде тұсын жылы ұстамауы және тұқым қуалаушылық. Сол себепті нәзік жандылар жылына бір рет тексеріліп отырулары қажет. Жоспарлы скринингтен өту керек, өзінің денсаулығына немқұрайлы қарамау қажет. Сүт безі обыры 50 жастан асқан әйелдер арасында жиі кездеседі, дейді дәрігерлер. Көбісі сырқатын созып алып жүгінеді. Ауруды нәтижелі емдеуде оны ерте сатысында анықтау маңызды. Осы орайда профилактикалық шара ретінде өңірдегі емдеу нысандарында ашық есік күні өтеді. Октябрь месяц является. Қазанның 15-і күні өңірдегі емханалар мен онкологиялық орталықта ашық есік күні өтеді. Біздің емдеу мекемесінде келушілерді сағат таңғы 9-дан түскі 1-ге дейін екі маммолог маман қабылдайды. Жалпы бұл шара бүкіл ел көлемінде өтеді. Ашық есік күні шарасында нәзік жандылар толғандырған мәселесі бойынша дәрігерлердің кеңесін тыңдап, тегін тексерілуден өте алады. Гүлден Сембаева, Никита Кузовенков, МТРК. Президент жолдауы қаламыздың Ойқала ықшамауданында орналасқан Юрий Гагарин атындағы нөмірі 14-ші орта мектебінде талқыланды. Қыркүйектің бірі күнгі парламенттің кезекті сессиясында мемлекет басшысының білім саласына айрықша тоқталғаны мәлім. Бірқатар мәселені тілге тие кетейік. Келешекте Қазақстанда жайлы мектеп атты ұлттық жоба қолға алынады. Оның аясында 2025 жылға дейін 800 000 баланың заманауи оқу ошағында оқуына жағдай жасалады. Ескере жайт, ақша ұлттан гөрі ұртты ойлаған. Мектеп салу үкімет және әкімдіктер үшін басты міндеттің бірі болу керек. Жемқорлар сотталғанда олардың заңсыз тапқан қаржысы мемлекетке өтіп, түгелде мектеп құрылысына жұмсалуы тиіс. Үкімет осы бастаманы заң тұрғысынан рәсімдеу туралы шешім қабылдауы керек. Заман бір орында тұрған жоқ, үнемі даму үстінде. Сондықтан президент жоғары сыныптарда жаратылыстану математика пәндерін және ағылшын тілін оқытуды барынша күшейту маңызды екенін айтты. Абай атамыз өзге тілдің бәрін біл деп жырлады. Кемел ақын келешекті дәл көре біліпті. Қазір тіл білгендер төрде жүр. Осы себепті жолдауында Қасым Жомарт Тоқаев білімді және бірнеше тілді меңгерген ұрпақ болашаққа сеніммен қадам басады деген ой білдірді. Бүгінгі жиында ұлттық қор балаларға атты бағдарлама жайлы да қаузалды. Он будет работать на детей, которые
получат его по достижению 18 лет. Бұл қор балалар үшін жұмыс істемек. Бала 18 жасқа толғанда енді қай жерде білім аламын деп ойлануы мүмкін. Міне сол кезде жиналған қаржы оның арманын жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Бұл қуантарлық жайт. Жайлы мектеп жобасы да көңілімнен шықты. Оның арқасында апатты жағдайдағы және үш ауысымдағы мектептер мүлде болмайды. Жоғары білім алуды көпшілігі қалайды. Бірақ университеттердегі оқу ақысын көбінің қалтасы көтермейді. Енді арманға жетуге болады. Алдағы уақытта талапты жандарға жылдық өсімі 2-3% болатын жеңілдетілген несие берілмек. Байболат Бектемірұлы, Никита Кузовенков, МТРК. Шылым тұқылы бос бөтелкелер тамақтан қалған қағаздар. Қала тұрғындар табиғат аясына шығып дем алып серуендеп қайтқанды жақсы көреді. Әсіресе Пестра көлінің жағасында кешкілікте таза ауамен демалып жүретіндер көп. Бірақ демалушылардың басым бөлігі өздерінің соңынан қалдықтарын жинау керектігін ескермей жатады. Салдарынан әр жерде қоқыс жатады. Қалдықтар тек сенбіліктер мен экоакциялар кезінде ғана жиналады. Жылына бірнеше рет болады. Жаз бойы біз осындай акцияларға шығып, тазалық шараларын жүргізіп отырамыз. Келген сайын қоқыс азаятын емес. Өйткені жаз кезінде халық судың жағасына барып демалады, отбасымен барады, көбіне өзінің қоқыстарын қалдырып кетеді. Қоршаған ортаға құрметпен қарау әр адамның парызы. Мұны өз сөзінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та атап өткен болатын. Президенттің бастамасымен қолға алынған табиғатта қоқыс жоқ акциясы қазанның 8-і күні бүкіл республика көлемінде ұйымдастырылды. Шарапаты мол іс-шара облыс орталығының бірнеше ауданында өтті. Экологиялық акцияға біздің департаменттің өкілдері, мемлекеттік қызметшілер бір кісідей атсалысуда. Іс-шара көбіне адамдар көп шоғырланатын жерлерде өтуде. Жалпы сенбі күні өткен табиғатта қоқыс жоқ экоакциясына 3500 солтүстік қазақстандық атсалысқан. Белсенді жандар 230 тонна қоқыс жинап, 190 гектар жерді қалдықтан тазартты. Дана Сәлімқызы, Ерген Жарқынбаев, МТРК. Солтүстік Қазақстан облысында ат жарысы маусымы салтанатты түрде жабылды. Дәстүрлі шараға жиылған қауымда аймақ басшысының орынбасары Дәурен Жандарбек құттықтап, өңірімізде ұлттық спортқа ерекше мән берілетінін айтты. Көкпардан барлық республикалық жарыстарға Тұлпар клубының командасы қатысып тұрады. Биылғы жылы шапандоздарымыз ұзындығы 1200 километрлік Астана-Түркістан бағыты бойынша өткен республикалық ат марафон бәйгесіне қатысты. Жабылу салтанатының шымылдығын ұшқыр бәйге ашты. Ұзындығы 1600 метр. Мұнда жирен тұлпарды тізгіндеген айыртаулық Дмитрий Волков топ жарды. Бәйге ойдағыдай өтті. 3 жастағы бұл атты бұйылдыққа екінші рет топқа қосып отырмыз. Бұған дейін Павлодарда 4-ші орын алған еді. Осы жолы жақсылап жаратып әкелдік. Артқан сенімді ақтады. 2 жастағы желістаттардың жарысы мерекенің сәнін келтірді. Аузымен құс түстеген жүріктердің екеуі ерекшеленді. Олардың шабандоздары мәре сызығына дейін тартысқа түсті. Мұндайды күнде көре бермейтін көрермен дән риза. 9 у нас заездов сегодня. Жабылу салтанатына 9 сайыс әзірледік. 15 шақырымды құрайтын аламан бәйге ең соңында болады. Бүгін 40-тан астам ата келінді. Олардың арасында Астанадан жеткізілген тұлпарлар да бар. Кіл жүріктердің жарысында қыз қуы мен жамбатуда көрермен назарына ұсынылды. Жеңімпаздар кубок, медаль, грамота және ақшалай жүлдемен марапатталды. Байболат Бектемірұлы, МТРК.